Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы күш ауырлық күші. Бүгінгі сабақта меңгеретініміз күш дегеніміз не? Күштің өлшем бірлігі, күш қалай өлшенеді? Күшті сипаттау ауырлық күші. Күнделікті өмірде біз келесі сөздерді жиі қолданамыз. Күш, күшті, күш салу және бір-бірімізді түсінеміз. Біз бір адамның екінші адамнан күші көп деген кезде, біз ол адам, мысалы, балшықтан көлікті итеріп шыға алады, немесе ауыр чемоданды көтер алады деген ойда тұрамыз. Осыны орындау үшін адамға өзінің бұлшық етін ширатып, күшін қолдану керек. Күш дегеніміз не? Күш әрекеті неге апарып соғады? Күш әсерінен дене қозғала бастайды, тоқтайды, қозғалыс бағытын өзгертеді, деформацияланады. Басқа денелермен әрекеттесу дененің жылдамдығының өзгеруіне әкеледі. Мысалы, қалақша мен ұшып бара жатқан теннис добының қозғалыс бағытын өзгертуге болады. Әткеншекте тербетілемізде онда отырған бала онымен бірге тербелу бағытына қозғала бастайды. Бұл кетірілген мысалдар дененің басқа денелермен әрекеттесуі оның жылдамдығын өзгеруіне әкелетінін көрсетеді. Күш дегеніміз денелердің өзара әрекеттесуін сипаттайтын шама. Әр түрлі дененің қозғалыс жылдамдығын бірдей шамаға өзгерту үшін оған әр түрлі күш түсіруіміз қажет. Мысалы, автомобильді орнынан қозғалту үшін көп күш жұмсаймыз. Бос және жүгі бар арбаларды орнынан қозғалту үшін және олардың қозғалыс жылдамдығын бірдей шамаға өзгерту үшін оларға шамасы әр түрлі күшті сүреміз. Яғни, күштің сан мәні көпте азда болуы мүмкін. Күш денелердің өзара әрекеттесуін өлшейді. Жалпы күшті біз F әрпімен белгілейміз. Және оның өлшем бірлігі ньютонмен өлшенеді. Халықаралық бірліктер жүйесінде ньютон тең килограмм көбейтілген метр бөлінген секунд квадрат бойынша анықталады. Бұл күш бірлігі ұлы ғалым Исаак Ньютонның құрметіне ньютон деп аталады. Ньютонның өлшеуінің еселенетін бірліктер килоньютон, меганьютон, үлестік бірліктері милиньютон және микроньютон. Күш арнайы физикалық құрал динамометрдің көмегімен өлшенеді. Динамометр көрсеткіші бағдаршасы бар серіппе мен шкаладан тұрады. Мына төмендегі суретте, бірінші суретте бұнда зертханалық динамометр көрсетілген, екінші суретте қолдардың бұлшық ет күшін өлшеуге арналған динамометр көрсетілген. Шоколадты көтеру үшін біз қандай күшті қолдану керекпіз? Сайысқа қатысушы жүк автомобилін сүйреген кезде оған белгілі бір күш салады. Осы күшті басқа бір күшпен салыстыру үшін біз оларды сәйкес бірлікте көрсету керекпіз. Күштің өлшем бірлігі ньютон болып табылады. Оны N әрпімен белгілейді. Жоғарыда айтылған мысалға қайтып оралайық. Салмағы 100 грамм шоколадты көтеру үшін бізге шамамен 1 ньютон болатын күш жұмсауға жет. Бейнероликте көргенімізде әртүрлі жағдайда қолданылатын күштерді қарастырайық. Бірінші, кітапты көтеру үшін 4 ньютон, қантты 10 ньютон, жебені тарту үшін 200 ньютон, теннис шарын ұру үшін 400 ньютон, машинаны тарту үшін адам 1500 ньютон, және ағашты ұрып үшін 3000 ньютон күш жұмсайды екен. Ғаламның барлық денелерінің бір-біріне өзара тартылуы гравитациялық өзара әрекеттесу деп аталады. Денелердің үлкен кішілігіне және кеңістіктегі орындарына қарамай бір-біріне тартылысын қамтамасыз ететін айрықша қасиеті бар орта гравитациялық өріс деп аталады. Ал тартылыс күштерін гравитациялық күштер деп атайды. Барлық денелерді жерге тартатын күш ауырлық күші деп аталады. Ауырлық күші келесі формуламен өрнектеледі. F A тең M көбейтілген G. Бұл жердегі F A деп отырғанымыз ауырлық күші, G деп отырғанымыз тұрақты, немесе жерге
жерге еркін түсу деу деп аталды. Тұрақты G-дің шамасы жуықтап алғанда 9,8 ньютон бөлінген килограммға тең болады. Енді осы ауырлық күшіне сәйкес, мысал есеп шығарайық. Денеге әрекет ететін ауырлық күші 10 килоньютон. Ол дененің массасы қандай? Берілгені F ауырлық күші тең 10 килоньютон. Оны килоньютонды ньютонға айналдырған кезде, кило деп отырғанымыз 10-ның 3 дәрежесі, ол отырғанымыз 10 000 ньютонға тең. G деп отырғанымыз 9,8, кейбір есептеулерде оны жоқтап, кейбір есептеулерде оны 10 деп алуымызға болады. Яғни 10 ньютон бөлінген килограмм. Мына жерде ауырлық күшінің формуласын пайдаланамыз. FA тең масса көбейтілген тұрақты еркін түсу үдеуі деп аталынады. Масса тең болады FA бөлінген G-ға. Шешуі: масса тең FA-ның орнына 1000 ньютонды қоямыз. G-дің орнына 10 ньютон бөлінген килограммды қоямыз. Яғни бұл тең болады 1000 килограмм. Немесе оны 1 тонна деп те алуымызға болады. Жауабы: бұл дененің массасы 1 тонна. Келесі үй тапсырмасы. Мына төменде берілген есептерді шығарамыз. Және мына сілтеме арқылы кіріп, тапсырмаларды орындаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.